душанбеге мемлекеттік сапармен барған қасым жомарт тоқаевты қасре Милат сарайында тәжікстан президенті эмомали рахмон қарсы алды ресми шара кезінде мемлекет басшысының құрметіне зеңбіректен 21 рет оқ атылды мұнан соң құрмет қарауының бастығы екі ел басшыларына рапорт берді қазақстан мен тәжікстанның мемлекеттік әнұрандары шырқалып қасым жомарт тоқаев пен эмомали рахмон бір біріне делегация мүшелерін таныстырды бұдан кейін мемлекеттер басшылары ақ өтіп шағын құрамда келіссөз жүргізді